Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай керемет сочный болып шығатын манто дайындаймыз. Бұл тестамен қатырып қойсаңыздар да болады, қатырып кейіннен дайындай берсеңіздер де болады. Өте дәмді, сондай қамыры жабыспай, күшті болып шығады. Дәл осы тәсілмен жасасаңыздар керемет болып шығады. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдыменен осылай ұнымызды дайындап аламыз. Содан соң суымызға тұзымызды салып, және ұнымызға бір жұмыртқамызды салып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Суымызды бірден құйып жібермейміз, жай-жайдан осылай құйып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Біркелкі масса болғанша осылай қамырымызды илейміз. Мөлшерлерін описанияға жазып кетемін. Және де 3 қасықтай, ас қасықтай сұйық май құйып, жақсылап осылай қамырымызды илеп аламыз. Осылай қамырымызды илеп болған соң салмасын дайындауға кірісеміз. Салмасын өздеріңіздің қалағаныңызша жасайсыздар. Мен осылай фаршымызға асқабақпенен пияз қостым. 3 қасықтай су құямыз. Содан соң тұзымызды, бұрышымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Енді қамырымыз тынды. Осылай бөліктерге бөліп алып, қамырымызды жаятын боламыз. Өте жақсы тынған, жақсы иленген, қатты да емес, жұмсақ та емес, қатты. Осындай болу керек тестіміз. Енді жазуға кірісетін боламыз. Қамырымызды қатты жұқа да қылмаймыз, қатты қалың да қылмаймыз. Орташа бағытта жаятын боламыз қамырымызды. Қамырымды жайып болдым. Енді осылай бөліктерге бөліп, шеткі бөлігін алып тастап, осылай бірдей қылып бөліп аламыз. Барлығын осылай жайып алып, бір кесеміз, сонда барлығы бірдей болып шығады мантымыздың көлемі. Қараңыздар, күшті болып, эластичный болып шыққан қамырымыз. Қамыр бір-біріне жабыспайды. Енді бүгуге бастаймыз. Осылай барлығын жайып алып, ішіне салмасын салып бүгетін боламыз. Әр жерлерде әртүрлі бүгеді, түйу тәсілі яғни. Осылай салмамызды салып, алдын ала манты қазанымызға су құйып, қайнатып қоямыз. Бүгіп болған соң салатын боламыз. Мен осындай тәсілменен бүктім. Әркім өздерінің қалауынша түйеді. Өте әдемі болып шықты. Енді осылай түйіп, мынандай тақтайшаға қойып, тоңазытқышқа салсаңыздар болады, яғни мұздатқышқа салып, қатырып алып, кейіннен пайдалануға болады. Езілмей әдемі болып піседі. Сіздер де солай жасап көріңіздер. Енді осылай манты қазанымыздың листіне майлап, міндетті түрде майлауды ұмытпаңыздар. Астын, содан соң бетін де майлап аламыз. 40 минут шамасында пісіріп алдым. Өте әдемі болып шықты, жабыспайды қамырымыз. Қараңыздар, өте күшті болып шықты. Сіздер де солай жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Әлі де көп рецепттер болады. Сіздерді күтемін.